14 жаска толган балаларга арналган. Assalamu alaikum ardaqta ayın eferde elge kizmet bağdarlaması. Bugünkü bağdarlaması bekerimen tanıs bolıñızdar. Oblıstık Korğan İster Jönündegi Departament bastığının orınbasarı Almat Jakıpov. Almat Almasulu, studiyamızın törüne hoş geldiniz. Aldımen bizde tamaşılap oturgan barşa aymaq tırgındarına bugünkü tanda Departament tarafından körsetiletin memlekettik kizmetter turalı tolkanda akbarat berseniz. Bugünde Korğan İster Jönündegi Departament arqılı halka kanşa memlekettik kizmet türü körsetilip jatır? Hayırlı gün. Memlekettik kizmet körsetu Kazakstan Respublikasının memlekettik körsetilen kizmetter turalı zaŋına säkäs atkarıladı. Hazırkı waqtta Kazakstan Respublikasının Korğanıs Ministrliginiñ jergilikti askeri basqaruu orındarı arqılı 5 memlekettik kizmet körsetu türü kamtamasız etilgen. Birinşiden birinşi askeri mindettilerge askeri biletterdi nemese olardıñ tül nusqaларын beruu, ekinşi askeri mindettiler men askerge şaqıruuçılardı askerge esepke koyu. Üçüncü askeri hizmet turalı ma'lumotlarni özektilendiru, ya'ni tuzatu. Törtüncü Ulu Otan soğusunun ardagerleri ve onlarga teñestirilgen ardagerlerge köliktir beru. Beşinci askeri teknikalık ve özge de mamandıktar boyunca askerge şakıruşularda askeri mindettilerdi dayındau. Şalpı endi bul körsetiletin 5 memlekettik kizmettin kança payız kazır avtomattandırılgan? Mesele endi azamattarga arnalgan hükümet memlekettik korporatsiyası arkılı kay kizmetti aluuga bolot? Mesele endi kazır köptegen er azamattarga en kajettisi askeri bilet koy. Osu askeri biletti halkka kizmet körsetu ortalıktarından alu mümkündigi bar ma halktın? Әлде міндетті түрде департаментке қарасты бөлімдерге бару керек пе? Әрине, бұл көрсетілген мемлекеттік қызмет көрсету барлығы да автоматтандырылған 5 бағыты бойынша да. Әскери билет алу үшін жаңа өзіңіз айтып тұрғандай, әскери билет алу үшін әр азамат өзінің жергілікті тұрғылықты жерлеріне барып, қорғаныс жөніндегі бөлімі және басқармаларға барып, арыз тастайды. Арыз барысында департамент бөлім басқарма басшылығы бөлім басқарма қызметкерлері азаматтың тұрғылықты жерін, яғни әскери есепте бар ма, ол жоқ па екенін тексеріп, егер де тұрғылықты жері сол мысалы қаланың тұрғыны болса, қалалық қорғаныс басқармасында әскери есепте тұрған болса, қолына тізім береді. Әскери билет алу үшін қолына тізім беріп, сол тізімді дайындап келіп, барып қорғаныс басқармасына өткізеді. Сосын медициналық комиссия өтіп, медициналық комиссия өту мақсаты ол өзінің денсаулығының жарамсыз екенін нақтылау барысында өтетті. Азаматтарға қызмет көрсету сом арқылы арызын тастап 5 яғни 10 жұмыс ішінде әскери билетін қолына алады. Енді әскерге шақыру мәселесі туралы да бір тоқталайықшы. Қазір енді жаһандану заманы болғандықтан көбісі осы әлеуметтік желілер арқылы мобильді қосымшалар арқылы кез келген өзінің қажетті мемлекеттік қызметтерді алғысы келеді. Бұл тұрғыда мына бір мәселені сұрап өткім келеді. Қазір енді әскерге шақыру науқаны барысында өзімді үйіме арнайы департамент қызметкерлері, бөлімге қарасты қызметкерлер келіп, арнайы шақырту қағаздарын табыссыз тап, ауызша шақыртып кеткен еді. Қазір енді бірнеше жылдардың бедерінде бұл салада қандай жаңашылдық бар? Осы әскерге шақыруды міндетті түрде үйді аралап, ол үйде үйдің иесі болмауы да мүмкін, ол билет өзінің иесіне жетпеуі де мүмкін деген сауалдың негізінде осындай ой туындап тұр. Қазір енді SMS хабарламалар барады ма? Әрине, жаңа айтып отқан сөзіңіздің жаны бар. Біріншіден жаңа қолма-қол, яғни мекенжайларын аралап, қолма-қол әскери шақыру қағаздары таратылады. Ол жұмыс тоқтатылған жоқ. Екінші жолы, яғни 14-14 арқылы әр азаматтың ұялы телефондарына келіп отырады. Бұндай ақпараттарды әр жаңағы айтып өткендей қорғаныс істер жөніндегі бөлім басқармасында отыратын азаматтарды жеке ЖСН арқылы мекенжайын нақтылап, ЖСН-ді қазір базаға орған кезде ол азаматтың міндетті түрде тұрғылықты мекенжайы және ұялы телефондар шығып отырады. Солар арқылы азаматтардың мекенжайына қолма-қол әскери шақыру қағаздары және де 14-14 арқылы ұялы телефондарына шақырту қағаздары барып отырады. Енді бірі әскерге барғысы келеді, бірі түрлі себептерге байланысты отбасы жағдайы бар, сонымен қатар денсаулығы жағдайларына байланысты әскерден қалып қойып жатады. Мына бір мәселені өзіңізден сұрап өткім келеді. Енді
Әскерден барудан жалтаратын азаматтар түрлі айла әрекеттерге барады ғой. Салада жалпы сыбайлас жемқорлық сипатындағы әрекеттердің алдын алу мақсатында қандай бастамалар қолға алынып жатыр? Сыбайлас жемқорлық қарсы енді заңға байланысты қорғаныс департаментімізде осы әскерге шақыру басқармасының жеке құрамымен осы Қызылорда гарнизоны деп аталады ғой. Қызылорда гарнизоны, яғни осы біздің облысымызда орналасқан құқық қорғау органдарымен бірігіп, прокуратура органдарымен бірігіп, сыбайлас жемқорлық агенттігімен бірігіп, жеке құрамға жиналыс өткізіп, қарулы күштер қатарында болып жатқан оқиғаларды жеткізіп, жаңа бейне роликтер көрсетіліп, және де осы өзіміздің жаңа сыбайлас жемқорлықтың алдын алу сыбайлас жемқорлық қарсы іс-қимыл туралы заңымызда көрсетілген азаматтарға 90 сайын міндеттемелер тапсырылған. Соларды сыбайлас жемқорлықтың баптарын, талаптарын жеткізіп, қол қою арқылы міндеттемелер таратылады оларға. Және де осы жақын арада, мысалы, яғни осы бір жылдың ішінде кеше екінші мәрте уақытша ұстау изоляторына жеке құрамды алып барып, таныстырып, осындай іс-шаралар ұйымдастыру жұмыстары жүргізіліп отыр. Алматы Алмасұлы, мынау біздің аймақта осы облыстық айбын әскери патриоттық оқу жаттығу жиындары турасында да бір айтып өтейікші. Жалпы енді жастардың бүгінгі таңда бұл әскери патриоттық жиынға деген көзқарасы, ынта ықыласы қалай, қызығушылығы? Бұл өте жақсы сұрақ. Өзім осы айбынға 5 мартта қатысып жатырмын. Жылда барып Қарағанды облысында Спасск оқу полигонына барамыз. Қарағанды қаласында Спасск оқу полигонына барамыз. Ол жерде 14 пен 18 жас аралығында оқушы балаларымыз барады. Осы Қызылорда облысынан іріктеп, бірінші аудандық іріктеу, қалалық іріктеу, сосын облыстық іріктеуге өзіміз жеке қатысып, жылда барып орын алып келеміз. Енді жекелей орын алатын оқушыларымыз да бар, әрине, өте жақсы, керемет. Биылғы жылы осы облысымыз жүлделі бірінші орынға ие болды. Бәрекелді. Биылғы ерекшелігі республикалық емес, халықаралық болды. Бұл жерде Өзбекстан мемлекеті мен Тәжікстан мемлекеті қатысты. Бұл жерде осы сәтті пайдаланып отырып, осы шараға атсалысып, сапалы өтуіне қолдау көрсеткен осы өзіміздің облыстық әкімшілік және де соның ішінде қоғамдық даму басқармасының басшыларына алғысын білдіргім келеді, және де облыстық және қалалық білім басқармаларына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Жылда осы айттым ғой, 5 мартта қатысып оқушыларымыз жалпы есепте 4-ші, 5-ші, 6-шы орынды алып келдік қой осы күнге. Мен оқушылардың енді былай жол жүру барысында жеңіліп қалған барыста қарайсың, оқушылардың көздеріне жанары өшіп, намыстанып, неге біз бірінші орын алмадық деген. Осы жолы бірінші орын алған кезде 15 оқушы қатысады оған, әрине, 10 ұл бала және 5 қыз бала. Балаларымыздың қуанған сәттері деген ол адамды бір рахаттандырып, бір көңіл күйін көтеріліп, жақсы болып қайта дегеніміз. Биыл осы оқушыларымызға, қатысқан оқушыларымызға да үлкен алғысын білдіремін. Осы оқушыларды дайындаған ұстаздарымызға да үлкен алғысын білдіремін. Бәрекелді. Енді мынау біздің аймағымызға қарасты қала төңірегіндегі мынау білім ошақтарындағы білім алып жатқан жастарды осы патриоттық бағытта тәрбиелеу мақсатында ұйымдастырылып жатқан іс-шараларға да бір тоқталып өтейікші. Мынау әскери патриоттық тәрбие неден басталу керек? Сіз өзіңіз қалай қарайсыз? Бір ғана осы алғашқы әскери дайындық сабағынан сабақ беретін, дәріс беретін ұстазға ғана осы бір әскери патриоттық сезімді жүктеп қою міндетті емес шығар? Әрине, бұл енді әскери патриоттық болсын, патриоттық тәрбие болсын, бәрі айналып келгенде бір тәрбиеден ғой ол. Әрине. Тәрбиеден басталады. Енді өзімізде әке тәрбиесін көрдік, аға тәрбиесін көрдік. Енді барлығы айналып келгенде жаңа айтамыз ғой, осы ес білгенде айтып келе жатыр, қазір айтып келеді, бұл тәрбие енді отбасынан дейді ғой. Әрине. Отбасынан дейді. Мысалы, біздің өзіміз, алысқа бармай ақ қояйын, мысалы, өзіміз, әкеміз ұят болады, намыс болу керек деп осылай тәрбиеледі отбасынан. Әкем өзі айтар алдында, мысалы, өзі бірінші өзін көрсетеді, қандай өзінің қолынан келетін өнерлері, мысалы, спортпен шұғылданып, жүгіреді,
өзі көрсетеді, осылай істей аласың ба, істей алмайсың ба. Отан деп айтады. Міне, үйдің мысалы мен ұлдан екіншімін, үлкен ағам өзі 8-ші класстан әскери адам болып кетті. Содан кейін мен уже үйде үлкен болып қаласын. Сол кезде айтады: "Балам, сен егер спортпен шұғылданбасаң, мынау сенің қарындасыңды кім қорғайды ертең? Артында ініңді кім қорғайды? Шамалы спортпен шұғылдану керек, сабақ оқу керек, патриот болу керек" деп осы міне осылан басталады отбасынан. Егер сен ертең кейін өскен кезде әскерге барасың, егер сен әскерге бармай деп қашатын болсаң, сен міне отбасын сатқанмен бір дейсің, қарындасын сатқанмен бір дейсің, ініңді сатқанмен бір дейсің, әке шешең сатқанмен бір дей деп осылай тәрбиелеп өсірді. Сол себепті міне енді ең бастысы отбасы, сосын әрине мектеп. Өйткені қазіргі енді мен өзімнің ойым қазіргі кезеңде балдарға дұрыс қарамасаң сол ортаға бейімделіп кетеді. Оның да бір жақсы жері бар негізі. Оның да бір жақсы жері бар. Мектепке барған кезде мысалы алғашқы әскери және технология пәнінің сабақтары болады. Сол кезде вот үйде енді Құдайға шүкір қазір 4 баланың әкесіміз. Балаларым ұлым айтып келіп отыр: "Ағайым, осындай папа әскери киім киіп келіп, бас киімі қандай керемет, үсті қандай тамаша өтіктелген." Енді әскер адам солай жүреді ғой. Шашы алынған, үсті өтіктелген, аяғы жалтыраған. Сондай ғып, сабақ барысында да алғашқы әскери пәнінде де сабақ барысында қызықтыра біліп оқушыларды. Неше түрлі бейне қазір қазақтың неше түрлі кинолары шығып жатыр. Қазақстандық кинолар. Мысалы айта кетсек, жаңа көк беретілер деген кино бар. Киноның атын есіме түсіп тұр. Қазақстанда осы Алматы облысының Қапшағай қаласында түсірген және де қазір Қазбат деген жақсы кинолар көрсетіліп жатыр. Сондайларды айта отырып осындай жұмыстар атқару барысында енді балдарға жеткізу барысында мысалы мен өзім қараймын, кейбір кезде қанша мемлекет бар дүние жүзінде, соның бәрін қарап отырып өзіміздің туға қараймын. Мысалы ең әдемі біздің Қазақстан туы. Алмат Алмасұлы, жалпы енді мынау бір мәселені сұрап өтейінші. Жалпы енді жасөспірімдер, жастар қауымы қазір отан алдындағы борышын өтеуге қаншалықты өз еркімен талпынып тұр? Қазір енді біздің аймақта, еліміз бойынша да мынау күзгі әскерге шақыру науқаны жүргізіліп жатыр ғой. Аймақта жұмыс барысы қалай қазір? Қазіргі таңда өте жақсы болып жатыр. Енді әрине алдында шамалы бір кезеңдер болды. Әскерден жаңа жастарымыз әскерге барғысы келмейді деген, енді ол қазір проблемалар жаймен келіп жатыр. Неге бұл проблема болды деген ой туындады басында. Енді қазір мынау әлеуметтік желі ғой, бәріне, әр оқушының, әр баланда, әр балада әскерге шақырушының қолында ұялы телефон бар. Әр негативті көріп алған. Ал енді қазір біздің қорғаныс министрінің ұйымдастыруы барысында осыдан 3 жыл қатарынан қорғаныс министрінің тәрбие департаментінің әскери қызметкерлері келіп, үгіт насихат тобы келіп осы біздің Арал қаласынан Жаңақорған қаласына дейін жұмыстар жүргізіліп кету барысында мысалы келіп әскерді насихаттап, әскери оқу орындарын насихаттап, егер әскери адам болған жағдайда әскери әлеуметтік жағдайларды айтып, оқушымен былай тікелей сөйлесу барысында, осындай жұмыстар жүргізу барысында өзіміздің департамент, қорғаныс істер жөніндегі бөлім басқарма барысының азамат қызметкерлерімен, оқушылармен, осы мектеп, колледж оқушыларымен, студенттермен, бітірушілермен жұмыс барысында қазір әскерге барам деп өз еркімен келетін азаматтарымыз шүкір қазір көбейіп жатыр. Осыны жұмыстың арқасында деп ойлаймын өзім. Жастардың денсаулығына байланысты қазір не айтасыз? Енді жастардың денсаулығы ең несі көз көруі нашарлап барады балалардың қазір. Көз көруі нашарлауы, сосын өзінің бойы мен салмағы тең келмейді. Бұл да шамалы енді қалыпқа келтіруге болатын шығар медициналық тілмен айтқанда, бірақ ол үлкен проблема деп ойлаймын. Және де қан қысымының көбейіп кетуі жастар арасында болып жатыр. Бұрында оны біз үлкен ата әжелерімізден көретін едік. Қазіргі таңда осы қан қысымының көбейіп кетуі, көзінің нашар көруі осы бір үш, может бір төрт жағдайда болатын шығар басқа. Мұндай жандар әскерге жіберіледі ме? Жоқ, бұл жерде бірден мысалы көзі нашар көрсе біздің қорғаныс істер департаментінің әскерге шақыру комиссиясының міндеті бірден әскерге жарамсыз демейді. Ол жерде емдеу мүмкіншілігі болса
emdemlik мекемелерине жиберип, жана аскерге кийинге калдыруу деген осыдан чыккан го. Мисалы, көзү начарлап көрөтмөсө, аны эмдүү мекемелерине жиберип, көзүн эмдеп, 6 ай, мисалы, 2 ай өзүнүн убактары бар. Эмделип келип, кайтадан ошо эн бакылоо алынат. Мисалы, осындай азаматтык, осындай азамат аскерге чакырылышы көзүн эмдүүгө жиберген болсо, ага убакыт берилет. Сонун бакылап жүрөт, медицина кызматкерлери, ар кызматкерлер бакылап жүрүп, уже убакыт берилип, 10 күн болсо 10 күн, 1 ай болсо 1 ай келип, кайтадан карап, көзүн көрүү орно келетин болсо аскерге тагайындалып, командага коюп аттандырат. Энди мына күзгө аскерге чакыруу науканы барысында биздин аймактан канча жаз аскерге аттанатын болот? Жалпы энди биздин билүүбүзчө 31-жыл 90-га дейин жалгасын табат, э? Бул дестер науканы. Осы 90 аягына дейин күзгө аскерге чакыруу науканы бул осы тамыз айынан басталып жүрөт. Канча бала кетет биздин облусунда? Мисалы, биздин күзгө аскерге чакыруу науканында 800ге жуук азамат тапшырыш берилип тур. Тапшырыш берилип тур. Казыркы таңда бизде Казакстан Республикасы Улуттук Коопсуздук комитетине 170ге жуук азамат аттандырылды. 170ге жуук азамат аттандырылды. Карулуу Казакстан Республикасы карулуу күчтөр катарына 355ге жуук азамат аттандырылды. Жана де Казакстан Республикасы мамлекеттик күзөт кызметине 15 азамат аттандырылды. Казыркы таңда биз энди Казакстан Республикасы Улуттук Улан катарларына командалар курап жиберүү жумуштары жүрүп жатат. Мына бир маселени сурап өткүм келет. Жалпы күчтүк курулумдарга осы аскерге аттанушы жаштарды бөлүү департаментте кызмет жасайтын кызматкерлердин тарапынан болот ма, же жаштар кабы өз эрки менен бул кызурлу күчтүк курулумдар таңдай алат ма? Жок, арине бул жерде боюна, мына өзүңүз айткан ден саулугуна да байланыштуу. Арине ар аскерге чакыруу нелери өздөрүнүн талаптары бар. Сол талаптарга сай аттандырылат арине. Мына энди элимизде соңку жылдары өтө бир жаркын, жаксы бастамалар колго алынып келе жатыр. Әсіресе осы отан алдындагы борушун өтөүгө жаштар кабымын, жаш өспүрүмдөрдү алдын ала ынталандыруу үчүн көптөгөн жеңилдиктер карастырылып жатыр. Энди сол жеңилдиктердин бир катарында айтып өтсөңүз, азыр мына күзгө аскерге аттанып жаткан жаштардын кандай мүмкүндүктөрү болот? Өтө орунду сурак. Мисалы, азыр эң биринчи болсо азыр окуучулардын 10-11 класс мектеп бүтүрүүчү окуучулар азыр улуттук бирыңгай тестке дайындалып, мисалы азында сабакка барып турса, сабактан келип түшкү асын ичип кошумча сабактарга барып атат. Акылы сабактарга барып атат. Энди ал биздин өзүбүздүн да шаңыракта, өзүбүздүн да өлөт деп аткан жагдайлар. Мен энди өзүмдүн тууган туускандарыма, өзүм улума да айтам. Арине окуу, дайындал. Мисалы, медицина саласын таңдап тур дейкчи. Мен айтам, мине дайындал. Арине өзүң билимиң менен адеми балыңды алып, опайыңды алып медицина кызметке аксыз окууга түшсөң жолуң болсун арине. Экинчи жолу мине салмадың ба, аскерге барып кел. Азаматсың ба? 18 толуң ба, аскерге барып. Аскерге барып келесиз. Аскерге барып келгенден кийин мен азыр 83 окуу оруну менен 3000 грант карастырылган. Эреке. Мине адеми мүмкүнчүлүк аскерге барып кел да. Өзүңдө энди арине ал жерде аскерде 6 эгер кателешпесем 9 пән боюнча бир жылда дайындайт. Сол жерден ар балдан 100 балдан алып максималдык балл 900 балл жинап келүү керек. Бул жерде рота командирин мүнөздөмөсү міндеттүү түрдө болот. Адеми болуп кызмет этип өзүн жакшы жагын көрсөтүп келсе Казакстанда орналашкан жана айтып өткөндөй 83 кателешпесем 86 эле 83 окуу оруну бирыңгай улуттук тестсиз окууга болот. Берекенде. Алмат Алмасулу, сухбатыңызга рахмет, аман сау болуңуз.